Assalamu alaikum ardaqtı görmen, eferde bas nazarda bağdırlaması. Studiyada men Alibek Şıntemir. Bugünkü nazarga ilikken taqırıp, alumettik azga ımtılgan otbasılarga kanday kumek berlet. Qoldau bildiretin kanday ortalıklar var. Otbasılık zorluk zombılıkka tap bolganda, kaydan pana tabuğa bolat. Kanday ortalıkka jügünüge bolat. Mine osu sawallarga bugün tikele eferde jawap izdeymiz. Осы орайда студияға келген арнайы қонақтарымыз да келіп отыр. Ендеше таныс болыңыздар. Стлеева Маржан, Жансая дағдарыс орталығының психолог маманы. Алатау ауданы Бақытты отбасы орталығының үйлестірушісі Раушан Дәулетқызы. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Енді бүгінгі тақырып өздеріңізге белгілі. Жалпы, кез келген қоғамнан қорлық көргенде, тұрмыста зәбір көргенде алдымен сіздерге хабарласатын белгілі. Алдымен Маржан ханым, психолог ретінде өзіңіз қызметіңізді бір таныстыра кетсеңіз және дәл қазір қандай бағытта жұмыс істеп жатсыздар? Саламатсыздар ма? Шақырғандарыңызға үлкен рахмет. Мен Жансая дағдарыс орталығында психолог маманы болып жұмыс жасаймын. Біз деген қазіргі уақытта зорлық-зомбылыққа ұшыраған әйел адамдарына, оның балаларына көмек көрсетудеміз. Ол зорлық-зомбылық тарапы жолдас тарапынан болу мүмкін, туған туысы тарапынан болу мүмкін, агрессор кез келген адам бола алады. Сол адамдарға біз қазіргі уақытта 8 түрлі көмек көрсетеміз. Жансая дағдарыс орталығында сол мәселелермен айналысамыз бізге. Мәселен, 8 түрлі қандай көмек көрсетесіздер? Жіктеп айтып берсеңіздер, өйткені бізді көріп отқан көрермендердің ішінде сіздің көмегіңізге мұқтаж болады деп мүмкін. Әрине, 8 түрлі көмек ол бізде психологиялық көмек көрсетеміз, және де әлеуметтік көмек көрсетеміз, экономикалық көмек, егер де пособие не сияқты алу қажет болған жағдайда қандай бағыт-бағдар беру мәселесімен. Сонымен қоса юристік консультациялық көмек көрсетіледі, және де баспанамен көмек көрсетеміз. Уақытша бізде тұрған уақытта өздер мәселелерін шеше алатындай уақыт аралығында сол мәселемен айналысады. Және де медициналық көмек көрсетіледі. Енді бізге түсіп атқан мәселелер бойынша әртүрлі сұрақтармен келіп жатады. Солардың көбінесе олардың ең бастысы әрине де ол ажырасу туралы сол мәселе. Кейін барып, егер де мәселеден бөлек, мысалға бізге басқа да азаматтар түсіп келіп жатады көмек алуға, оларға біз сол гражданство алуға көмектесеміз, немесе документтер жоғалып жатса, документтер болмай жатса, документтерін қайтадан жөндеп беруге көмектес жасаймыз. Бірақ ең бастысы ол зорлық-зомбылыққа ұшыраған адам болу қажет. Түсінікті. Сіздерге өздері жүгіну қажет, иә? Сіздер өздеріңіз барып мониторинг жұмыстарын жасамайсыздар ма? Жоқ, олар бізге түсудің алгоритмі 150 сенім телефонына хабарласа алады. Ол жерде психолог мамандары тәулік бойынша жұмыс жасайды. Олар бірінші ретте көмек, психологиялық көмектерін беріп, ары қарай бағыт-бағдар береді. Егер де зорлық-зомбылыққа ұшыраса, олар тікелей біздің номерге хабарласа алады. Не я болмаса 150 номер арқылы біз номерді ала алады. Не болмаса полиция қызметкерлеріне хабарласып, өзінің болған учаскесіне хабарласып, солар бізге алып келе алады кей жағдайларда. Түсінікті, бүгінгі тақырып енді өздеріңізге белгілі, өте өзекті. Қымбатты көрермен, аталмыш тақырыпқа байланысты сұрақтарыңыз болса, 275-01-02 тікелей эфир телефонына хабарлассаңыз болады. Сондай-ақ 877-046-33-33 WhatsApp желісіне сауал жолдасаңыздар әбден болады. Бүгінгі біздің арнайы мамандар сіздердің сұрақтарыңызға жауап береді. Раушан ханым, айта кетіңізші, сіз Бақытты отбасы орталығынан келіп отырсыз. Сіздің қызметіңізге нақты не кіреді? Мен Алматы қаласында, Алатау ауданында, Бақытты отбасында үйлестіруші және ұйымдастырушы қызметінде жұмыс жасаймын. Онымен қоса Бақытты отбасы өзінің іскер ана және кәсіпкерлерді қолдау ассоциациясын құрған болатын. Бұл мемлекет тарапынан берілген мүмкіндіктер еді. Қазіргі таңда менің өзімнің жеке тарапыма кіретін жұмыстардың барлығы бұл көп балалы аналар және мемлекеттен әлеуметтік көмек алатын аналар және отбасы десек болады, соның барлығы мемлекеттің берілетін түрлі-түрлі көмектерін алады. Оның ішінде үймен қамтамасыз ету және кәсіп саласын ары қарай дамыту, одан қалса балаларды жеке дамыту орталығына жіберу арқылы, одан кейін мемлекеттен берілетін жаңағы жеңілдікпен берілетін үйірмелер бар. Солардың барлығына, балалардың барлығын жетелеп, өз орындарына орнықтырып реттейміз. Енді Бақытты отбасы бұл түгелде алған кезде бүкіл аналардың құқығын қорғайды және барынша қолынан іс келетін, қолынан бір нәрсе бағыт дейді ғой, өзінің қолынан келетін нәрселерді аша отырып, болмысын аша отырып, сол орталықта жәрдемдеседі. Одан кейін іскер ана деген мемлекет тарапынан берілген бүкіл гранттарға қатыса отырып, ары қарай өз кәсібін домалатады.
Одан кейін кәсіпкерлік дамыту орталығы бар. Ол анадан қасиет деп аталады. Қазіргі таңда үлкен Қазақстан аумағында үлкен жұмыс жасаймыз деп жатырмыз. Енді бұл мәселе бізде бақыт отбасында шешілетін мәселелердің барлығы түгелдей аналарға мотивация беру. Олардың қолынан келетін істің барлығын халыққа паш ету. Үйде отырып қалмай, керісінше көкіректе ер деген қасиетін көрсете отырып, барынша білімге және мына алдыға еліміздің жетелеуіне, еліміздің дамуына жетелейміз. Сондықтан біздің орталыққа келетіндердің көбісі барынша енді зардап жаңағындай қиыншылық көріп жатқан жоқ. Ну, басты бір қатерлі нәрселер бар. Енді бұл үй мәселесі, квартирадан квартираға көшу, пәтер мәселесі өте актуалды болып тұр. Біздің аудан енді ең соңғы жаңа аудан болғандықтан, сондықтан біз барынша жаңағы пәтер алуға көмектесу, яғни жаңа бағыт бағдарын баспана, шаңырақ, ұмай бағдарламасы арқылы қалай оны жаңағында құжаттарын тапсыруды жетелетін болсақ, егер кәсібі бойынша жолдасынан қиындықтар келіп жатқан болса, туысқандарынан жала жабу болып жатса, оны міндетті түрде заңгер қызметі жұмыс жасайды. Біз ары қарай қалай құжатты толтыру керек, сауаттылығын арттыру керек екенін реттеп беріп отырамыз. Түсінікті. Айтыңызшы, жалпы сіздердің кеңселеріңізге бізде журналист ретінде барған сәтте сіздерге көптеген отбасылар, яғни әлеуметтік материалдық жағдайынан мұқтажбыз деп хабарласады екен. Иә, ол рас. Иә, ол тұста қандай көмек бересіздер? Белгілі бір еріктілермен жұмыс жасайсыздар ма, әлде өздеріңіздің демеушілеріңіз бар ма? Барынша өзіміз ерікті түрде жұмыс жасаймыз, өйткені жаңағы айтады ғой, қосымша өзіміз тамақ жағын ұйымдастыру, одан қалса киім жағын ұйымдастыру. Егер ерікті түрде көмектесемін, мен жаңағындай жағдайы төмен отбасыға бар көмегімді беремін дейтін спонсорлар шығып жатса, нұр үстіне нұр болар еді. Алайда біз өз айына бір рет, екі рет осындай көмек беріп отыратын жайымыз бар. Біздің орталыққа келсе, міндетті түрде құралақан қайтпайды. Түсінікті. Бұған бөлек сіздер басқа тараптан көмек бересіздер ғой, яғни материалды жағдайдан басқа тағы да қандай қызметтерді қамтисыз? Барынша жаңа айтып отырғандай, бұл мәселе. Көп отбасылар құжаттық жағынан сауатсыздау болып келеді. Яғни қолында белгілі бір қаражаты бар, бірақ қайда жұмсарын білмейді. Белгілі бір қолынан дарыны бар, бірақ қалай бастарын білмейді. Осындай бір мысал келтіре кетіңізші. Мәселен, осындай бір азаматша келді, тігінмен айналысады, алдағы уақытта біз жұмысын демеп жердік деген секілді. Енді менің өз басым мамандығым қаржыгер негізінде. Алдағы уақытта осы арадан қасиет деген жобаны бастап отырған жайымыз бар. Бұл атамекен және мемлекеттік қолдау білдіретін жаңағы гранттар бөлетін, әкімшіліктен бөлінетін қолдау деген өзіміздің әкімдіктен бөлінетін жүйе бар. Сол бағытқа қалай біз бағыттау керек екенін үйретеміз. Енді қараңыз, бүгінгі күні маған екі ана келді. Қолымнан тігін келеді, бірақ жаңағы аздаған 200 мың теңгем ақшам бар, бірақ ары қарай не істерімді білмей отырмын, маған бағыт беріп жүресіз бе деген кезде, біз арнайы бизнес жоспарын жасап беріп, кімге барып, қай жаңағы затын қай жерден алу керек, и жарнама жағынан демеушілік көрсетіп, барынша сауатты түрде бағыт беріп жүреміз. Енді ертең келіңіз деп айттық, Құдай қаласа, ертең кәсібін бастауға уже қадам жасайын деп отыр. Енді алдағы уақытта мемлекеттен берілетін мына 400 МРП деген бар, соған дайындық жасап жатырмыз. Қолынан дарыны бар аналарды немесе әкелерді осы мемлекеттен берілетін үлкен қолдауға шақырып жатқан жайымыз бар. Ол жерде бүкіл жүйенің барлығы сауатты түрде қағаз жүзінде және практика жүзінде жүзеге асыратын болады. Түсінікті. Енді бүгінгі тақырыпқа тұзық ретінде бүгін арнайы сіздерді неліктен шақырып отырмыз, неліктен бақыт отбасын Алатау ауданына шақырып отырмыз, неліктен жансая дағдарыс орталығынан мамандар шақырып отырмыз деген сұрақ туындауы мүмкін. Бүгін бізге енді әлеуметтік желіде 16 жастағы жүкті жасөспірімді көшеде сабап жатқанын көрген куәгер биліктен араша сұраған. Жігіті соққыға жығу мүмкін деген куәгер оқиғаның Алатау ауданында болғанын жазған екен. Зардап шеккен қыз енді қайда бармақ, қайдан пана іздемек? Дәл қазір тікелей эфирде мамандардан сұраймыз. Мүмкін сіздер естіген боларсыздар, енді әлеуметтік желінің жалпы таралу ауқымы өте кең ғой. Күлтегін көшесінде Алатау ауданында бүгін куәгер, яғни әлеуметтік желідегі белсенді бір ер азаматтың 16 жастағы жүкті жасөспірімді ұрып жатқанын көрген екен. Одан дереу араша түсіп полиция бөлімшесіне апарған екен. Енді осыған ұқсас жағдайлар сіздерде жиі болады ма? Жалпы тәжірибеңізде болды ма? Ондай тәжірибемізде болды. Барынша енді ол отбасы мәселесі болғаннан кейін ол кекілжің міндетті түрде болады. Енді мен айтатын болсам, бұл енді бұл надандықтың белгісі. Көп адамдар енді
Ер адамдар қатарынан қазіргі таңда жауапкершіліктің жоқтығының белгісі, көкіректің бостығы, рухтың әлсіздігі, мына кітап деген нәрсені оқымағанның белгісі, жаңағы төсекте жатып алып тек қана ақша тапсам, қызға деген құрметтің жоқтығы, яғни бұл ата-анадан көрген тәрбиенің бір несі болып тұр да. Енді мен айтатын едім, осы қоғамда болып жатқан нәрселер бар, оны көргенім де бар. Жүрегіміз ауырған сәттер көп болды. Енді осыған бір тоқтайтын бір қатаң жаза керек сияқты, я. Біздің зерттеу жұмыстарымызда қазір LED-ға тікелей эфирде көрсете аламыз. Әлеуметтік желідегі ол қолданушы айтқан екен, ол азаматша көшеден көріп қалған, міне, өзінің жеке Facebook парақшасында жарияған екен, міне, көріп отсаңыздар. Алатау ауданында көрдім деп айтып тұр. Одан кейін, я, сіздің ауданыңызда. Одан кейін жас қыз екен, оны апарып көмектескен екен, қазір ол кісінің айтуынша полиция бөлімшесінде екен. Одан кейін Зульфия Байсакова, яғни Жансая Дағдар Сорталығының басшысы, дәл қазір біздің полиция департаментімен тікелей байланыста отырмыз, және қандай да бір ақпарат белгілі болғаннан кейін біздің Дағдар Сорталығына олғы жеткізілетті деп айтқан екен. Демек, осы Жансая Дағдар Сорталығы көмек беретін болып отыр. Жазып өткенде, әлі қыз бала больницада көмек алып жатқандықтан, әлі ол мәселе шешілуде толық мағлұмат жоқ. Мәселе бойынша, ары қарай бізге келіп жатқан бойынша, ол мәселе не болғанын сұрастырып, қалай болғанын ары қарай сол не бойынша жұмыс жасаймыз. Маржан ханым, айта кетіңізші, осыған ұқсас адамдармен жұмыс істеп көрдіңіз ба? Яғни өзінің жақыны болып жүрген жігітінен зәбір көрген қыз-келіншектер, жасөспірімдер келіп жата ма? Оның үстіне жүктеген. Енді ол расымен психологиялық... 16 жаста. Не бар 16 жаста? Бізге жолығатын, бізге көмек сұрайтын адамдар әртүрлі болып келеді. Мысалға, ол жас өспірімдер жөндеп қазіргі уақытта ондай оқиға есіме түспей тұр, шынымды айтайын. Ал бізге көбінесе сол көп балалы аналар келіп көмек сұрап жатады. Жолдасынан немене ия болмаса, бірге тұратын отбасыларынан жәбір көргендер. Не ия болмаса, олар жаңадан енді-енді отбасы құрғандары көбінесе көмек сұрап жатады. Сол көбінесе ұрып-соғу мәселесі бойынша. Не болмаса, ол жолдасының тарапынан болмаса да, кейде болады ағасы, туған туысы бірге тұратын адамдардың тарапынан жәбір көріп, бізге келіп көмек алып жататын кездер. Енді қараңыз, не бәрі 16 жастан жасөспірім. Екіншіден жүкті. Қорғансыз, көріп тұрғандарыңызда енді көшеде ұрып жатса, демек, ол кісінің енді араша түсетін азаматы болмай тұрған болып тұр ғой. Сіздердің дағдарыс орталығына түскеннен кейін ары қарай бұл кісімен қандай жұмыстар жасайсыз? Дағдарыс орталығына түскен кезде бізде алгоритм былай болынады. Инспекторым ПЗЖ-ен сол районның инспекторы шақырылады, сосын әлеуметтік қызметкер отырады, сосын мен психолог маманы ретінде отырып, бізде идентификация жүргіземіз. Шынымен де зорлық-зомбылық болған жағдай ма, қандай болған жағдай деген сияқты, ол жақта белгілі стандарт бойынша сұрақтар бар. Сол сұрақтарды қою арқылы біз идентификация жүріп, ары қарай сол идентификация нелерін жібереміз. Мысалы, содан кейін барып, егер де сол мәселе бойынша, егер шынымен де мысалы сондай көмек қажет болып жатқан жағдайда баспанамен қамтып, біздің орталықты тұра алады. Ең біріншісі, оған бізде 3-4 бір 5 күндей адаптационы уақыт береміз. Өйткені өзіңіз білесіз, сондай жағдайда түскен әрине бейімделіп, кішкене өзіне келгендіктен қайтадан онымен сөйлесу жүргіземіз. Себебі жаңадан түскен уақытта аффекті күйінде ол кез келген нәрсе айтуы мүмкін, бірақ кейін сұрақ қойып, бар мәселені шешкеннен кейін ары қарай сол бойынша жұмыс жасаймыз. Егер қажет болса, заңгерді қосамыз, психологиялық көмек қажет болса, психологиялық көмек бойынша жұмыс жасаймыз, сосын сол мәселелермен айналысамыз. Енді айта кетейін, сіз жалпы мамансыз ғой, оның үстіне психология саласындағы мамансыз. Неге соңғы уақытта мына карантиннің өзінде болсын, одан бергі болсын, жалпы статистиканы сөйлететін болсақ, отбасыдағы зорлық-зомбылықтың көп бөлігі, яғни ер адамдардың әлсіз жандарға, қыз баласына қол жұмсауынан болады екен. Бұл дегеніміз қоғамдағы ер азаматтардың әлсізденіп бара жатқаны ма, әлде қандай да бір психологиялық ауытқу ма? Енді оны психологиялық ауытқу деп айтуға болмайды. Мысалға, ол бұрыннан бері келе жатқан жағдай болуы мүмкін, бірақ кейін осы соңғы жылдары ғана жиі тақырыпқа салып көтеріліп жатқаны да болуы мүмкін. Мысалға, сол себепті ол бәріне индивидуалды тұр. Мысалға, әр отбасының бізге келіп жүгініп жатқанын әр түрлі мәселелері, мысалға, сұрақтары бірдей болмайды. Кейбір жағдайларда ол сол экономикалық, сол ақша мәселесінен болып жатады. Мысалға, ер адам жұмыс демейді, әйел адам мысалға пособие алып жатады, сол пособиесі мысалы тартып алып жатады, не болмаса ішімдік, сондай есірткі қолдану арқасында ұрып соғып жата ма, сондай болуы мүмкін мысалы.
көбінесе. Не болмаса, олардың арасындағы түсініспеушілік кейде болады, ұзақ уақыт бірге тұрғандықтан, мысалға ер адамда көңілдес пайда болып жататын, соны біліп жатып, араларымен ұрыстайға, иә, жанжал шығып жатады. Не болмаса, араларында кейде бізде жағдай болған, әйел адам тек қана қыз бала босанғандықтан жолдасы әрдайым сен маған ұл босанбайсың, тек қана қыз босанасың деп ұрыс шығарған кездер болады мысалға. Сол себепті әр отбасының сұрақтары әр түрлі болып келеді. Кейде жас отбасылар болып жатады, енді ғана қосылып, былайша айтқанда әр адам өзінің кризис кездері болады ғой, өтетін сол отбасының кризистік кезіне ұшырап, кейде бізде психологиялық көмек алып, мәселелерді алып, кейде қосылып та жатады мысалға, сондай сияқты. Енді қараңызшы, бүгінгі тікелей эфирде талқылап отқан мәселеміздің де бірден бірі осы. Шындығын айтайықшы, қыз бала ретінде біздің заңымыз осы тұста, яғни қыз баланы қорғауда қандай да бір әлсіз тұстары бар ма? Сіз енді ол кісілерді жақсы түсінесіз ғой, қандай ұсыныс айтар едіңіз? Әлсіз тұстары бар. Мысалға, заңға көбінесе жүгінетіндер кейін кейбір психологиялық ауытқу емес пе, кейбір жолдастары артынан қалмай жатады. Қайта-қайта хабарласып, звандап, мысалға, мен сен тауып аламын, мен сенен кетпеймін, мен сен артынан қалмаймын, мен сен туған туысына барамын деп тыныштық бермей жатады мысалға. Заңды ажырасып кетсе де ме әлде? Ажырасып жатса да, ажырасуға беріп, заңды түрде ажырасып жатса да, маған ол заңды түрде ажырастық, ол маған маңызды емес, мен сен артынан қалмаймын, мен саған күн көрсетпеймін, сен бақытты болмайсың деген сияқты артынан лай преследование дейді ғой, сондай болып жатады. Сондай кезде мысалға бізге сұрақ пайда болады. Сіз әйел адамда да ол ары қарай мен не істеймін? Мысалы, маған жеке консультацияға келген уақытта олар сұрайды. Мен енді ары қарай не істеймін? Мен бөлек шығатын болсам, ол мен артынан келісесіз деген сияқты. Енді осындай кезде мен өкінішке орай білмеймін, қандай заңдар бар екен. Мен білемін, мындай защитное предписание, қорғау нұсқамасы қойылатын, бірақ ол қанша уақытқа дейін? Ары қарай мысалы қорғау нұсқамасы жарамаған жағдайда ол кісі ары қарай не істейді? Кімнен көмек ала алады егер ол артынан қалмай жатса мысалға? Қандай заңдар бар, қандай не қолдануға болатын? Осы да сіз өзіңізді ұсыныс білдіргіңіз келеді. Әрине, иә. Заңмен қандай да бір шектеулер болса, ажырасқан жағдайда қыз баланың құқығын қорғайтын қандай да бір өкілдер болса дейсіз ғой. Әрине, иә. Иә, міндетті түрде бұл эфирден кейін енді бізді құзырлы органдар естиді деген ниеттеміз. Қымбатты көрермен, естеріңізге сала кетейік, біз тікелей эфирдеміз және сіздің ойыңызда жүрген қандай да бір бизнес бастауыңыз болса, кәсіпке деген қандай да бір идеяларыңыз болса, дәл қазір тікелей эфирде бізге хабарласып, сол арқылы қандай сұрақтар арқылы, қандай құжаттар арқылы жүгінуге болады, бізден сұрай аласыздар. Тікелей эфирге маманымыз да келіп отыр. Дәл қазір тікелей эфир нөмірін айта кетейін. 8727-275-0102 және WhatsApp желісіне де жазсаңыздар болады. Соның бірі, яғни WhatsApp-қа хат келген екен. Саламатсыздар, Раушан ханым дейді, мен мемлекетте жұмыс істеймін. Городской пропискам бар. Бизнес бастап грантқа қатысқым келеді. Қай грантқа қатыса аламын дейді. Енді бұл жерде жаңа мемлекеттік қызметкер болса, соның ішінде қай қызмет екенін анықтауымыз қажет. Өйткені мемлекеттік қызметкерлердің ішінде мына айтады ғой, госорганда жаңағы мемлекеттік қызметтегі жаңа полиция өкілдері, құқық қорғау өкілдері және жаңа әскери адамдар қатыса алмайды. Одан басқасының барлығы мемлекеттік грантқа 5 миллиондық, 2 және 5 миллиондық грантқа қатыса алады. Түсінікті. Тағы бір жазған екен, жалғыз басты ана дейді. Жұмыссыз, квартирада тұрамын. Менің қолымнан тігін келеді, мен қандай грантқа қатыса аламын? Өте керемет. Бізге осындай жалғыз басты ана немесе мемлекеттен әлеуметтік көмек алатын, айлық табысы 60 мыңнан төмен аналар көп. Қазір келіп жатқан жайы бар, сол аналарды көтеру демеу мақсатында жұмыс жасап жатқан жайымыз бар. Қазіргі таңда айтыңызшы, жұмыс жасап жатқандарыңыз белгілі, енді осы кісілер әлі сіздермен жұмыс жасап көрмеген, енді қадам жасап көрмеген, иә. Неден бастау керек сіздерге? Ең бірінші анадан қасиет деген бізде кәсіпкерлерді қолдау ассоциациясына келеді. Бұл Алматы қаласында Нұркент шағын ықшам ауданында орналасқан. Сол жерге келгеннен кейін тікелей маған келсе болады, ол жерде алғашқы қадамдарын көрсетеміз. Сонда қолынан жаңа тігін келеді деп тұр ғой, иә. Ол кісінің қолынан келеді, ары қарай бизнес жоспары жазу керек екен, қалай сайтқа өзінің регистрация жасау керек екен, қандай жаңа тесттер болатын, бизнес тренерлермен қалай жұмыс жасау керектігін үйретеміз. Енді дәл қазір бүгінгі тақырыпты біз жан-жақты зерттеп көрдік, сондықтан қазір тікелей эфирде біз Аналар үйінің байланыс орталығына хабарласып, қосымша сұрақтарымызды қойып өтейік. Біздің қазір ұжымымыз дәл қазір тікелей эфирде хабарласады. Назар аударайық. Алло, саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз?
Аха, бул бас назарда бағдарламасы. Менің есім Әлібек Шынтемір, журналистпін. Дәл қазір тікелей эфирде осы сіздердің жұмыстарыңызға байланысты біраз өзекті тақырып талқылап отқан болатынбыз. Айта кетіңізші, сіздерге көбінде қандай азаматтар жүгініп жатады және қандай мәселемен жүгінсе болады? Біз балалар мен жастарға арналған ұлттық 150 сенім телефоны. Біз так, бізге бағдарма береміз. Екі тілде көмек көрсетеміз және жастар мен балаларға психологиялық бірінші кеңес реттік көмегін береміз. Ана мен балаларға қарым-қатынас бойынша жеке тұлғала байланыс. Мектеп балалары хабарласады бізге. Мектеп балаларында буллинг және аутоагрессия мәселелеріне жиі хабарласады. Енді қараңызшы, дәл қазір сізге бір әйел азамат хабарласты делік. Оның отбасында бір ұрыс жанжал шықты. Қандай көмек бере аласыздар? Тек қана телефон арқылы сөзбен деме бересіздер ме, әлде құзырлы органдар арқылы бірлесіп бір құқығын қорғай аласыздар ма? Телефон арқылы психологиялық көмек береміз және конечно рекомендация береміз и және кризисный центр бізде бар, кризисный центрға жібереміз. Бар болған осы ма, әлде қосымша қандай да бір көмектеріңіз бар ма? Енді ойлап қарасаңыз, отбасыда жанжал шығып жатыр. Ол кісі енді сіздің жаңағы кеңестеріңізді тыңдай қоймауы да мүмкін. Ондай жағдайда не істейсіздер? Өйткені енді расымен ашулы болады, психологиялық ауытқу болады ол кісіде. Психологиялық көмек береміз, юридический көмек береміз, кеңес береміз, 102 звандаса да болады. Выясняем, безопасность ли она. Балдары қандай жағдайда екен. Кризисный центр, да, все-таки кризисный центр. Береміз. Кризисного центра. Түсінікті, түсінікті. Көп-көп рахмет сізге. Тікелей эфирде дәл қазір біз аналар үйіне хабарласып, қосымша сұрақтармен толықтырған болатынбыз. Сізге рахмет. Міне, дәл қазір енді тікелей эфир болғаннан кейін барлық жаңағы жағдайлар болып тұрады. Кейде бұл кісінің даусы анық естілмей қалды. Десе де біз білуге қажетті кей сұрақтардың жауабын ала алдық, әрине толық болмаса да. Аналар үйі бар Алматы қаласында. Иә, осындай орталық жұмыс істейді. Жұмыс жасайды. Бірақ енді бұл кісілердің құқықтық тарапынан қандай көмек көрсететінін ол кісі әлі айтып бере алмады. Десе де енді біздің ойымызша құзырлы органдармен етене байланыс жұмыс жасайды деген ойдамыз. Енді айта кетіңіздерші, жаңағы көптеген адамдар бізге хабарласып, өздерінің қандай да бір идеясын жүзеге асырғысы келеді. Бірақ қолында қаржысы болмаса, идеясы бар, бірақ ақшасы жоқ. Үлкен мүмкіндік. Осы мүмкіндік, үлкен мүмкіндік, өйткені атамекен ұсынған бизнес бастау жобасында дәл басында жаңағы ойында идеясы бар болса, ең бастысы алғашқы өзінің сайт арқылы тіркеп, өзін одан кейінгі этапы 21 күндік сабағын өтіп, одан кейінгі этапы тесттен өткеннен кейін қолына атамекен бизнес бастау жаңағы оқуын оқыды деген сертификатты алғаннан кейін 400 МРП дейді, бұл 1 225 200 грантқа қатыса алады. Ол кезде қалай жобаны қорғау керек, өзін қалай ұстау керек, комиссия алдында қалай сөйлеу керек екенін барлығын үйретеміз. И ары қарай грантты ұтуға мүмкіншіліктері бар. Алдыңғы жылы айта кететін болсақ, 45 000 Алатауда да адамдардың жаңа көп бала ана жаңа әлеуметтік категориясы бар адамдар және мүгедек асыраушы аналар барлығы қатысқан. Соның ішінде 44 ана өз грантқа қатысып жеңіп кәсіптерін домалатып отырған жайы бар. Енді осы санды Құдай қаласа биыл 3-4 есе көбейтсек деген жоспар жасалып жатыр. Сүкті, көрермен көкейінде тағы бір сұрақ, осы сіздер айтып жатқан мысалдар расымен орындала ма? Орындалады. Сіз айтып отқан кейбір мысалдар үйінде отырып жаңағы әлеуметтік мұқтаж отбасыларға арман болуы мүмкін, өзінің арманына сенбеуі мүмкін. Сондықтан ол кісілермен қандай да бір жаңағы алдын ала байланыс жұмыстары немесе дәріптеу жұмыстары жүргізіле ма? Бүгін ғана үйінде отырып армандап отқан кісі ертең енді өзінің ақшасына, өзінің табысына қол жеткізуіне сену үшін не істейсіздер? Осы жақында ғана болды. Бақыт отбасында тегін жаңағы осы мемлекеттен берілетін мүмкіндіктер туралы 170-ге жуық адам, жаңа аналар келді орталығымызға. Барлығы жаңа бір үмітпен келген болатын.
барлыгына толкканда ахпаратты бергенден кийин жеке өзүнүн телефон номерлерин калдырды. Азыр хабарлашуу үстүндөбүз. Жаңа барынша келиңиздер, көрүңүздөр. Ар кайсы мен жеке-жеке жумуш жасау, талдау жүйөсү азыр иштеп жаткан жайыбыз бар. Энди алдагы убакта кээ бир аналар бар жаңагындай айтады, көңүл күй түсүп кеткен мүмкүн эмес, бул өмүрдө эч кандай мән жок дегендерге барынша мен жана менин касымда әріптестерім күш қуат беріп жұмыс жасап жатқан жайымыз бар. Өйткені өмірдің мәні осындай қиыншылықтың артында бір қайыр бар дейміз. Сондықтан біз көмектесеміз, одан үміт үлкен. Мен бар жерде үлкен үміт, өйткені біздің басшымызда соған қазір күн-түн жұмыс жасап жатыр. Үміт менің екінші атым дейсіз ғой. Иә. Енді айта кетіңізші, тек қана Алатау аудандағы тұрғындарға көмек бересіздер ме, әлде сіздер секілді орталықтар басқа аудандарда да бар ма? Басқа аудандарда бар, алдында деген... Әлде әр ауданның тұрғыны сол ауданына тиесілі жерге жүгіну керек пе? Жоқ, басқа аудандардан бар, тіпті Алматы облысынан келіп жатқандар бар. Есік айқара ашық. Өйткені бөлінбейміз, бәріміз мақсатымыз бір. Өйткені еліміздің дамуына үлес қосу, ары қарай өзіңнің қалаған қызметіңді, мамандығыңды, қолынан келетін істі жүзеге асыр кетіп, балаңа бір нәпақа тауып, ары қарай мемлекетке де бір жағына шығысып отырып, өндірісімізді, кәсібімізді дамытып отырсақ, семьяда, жаңа отбасында ырдың-дырдың болмай, тып-тыныш, мәнді өмір болатын еді. Сондықтан біз барынша сол жағынан демеп жатырмыз. Түсінікті. Көп рахмет. Тағы да WhatsApp желісіне сұрақ келген екен. Сәлеметсіз бе дейді, жұмыссыз ер адамдарға қолдау бар ма дейді. Ту, осы ер адамдар туралы айтса, менің ашуым келеді. Әйел азаматтарына енді жарасады жұмыссыз отса, бала бағады, үй шаруасы, енді қол аяғы бүтін 12 мүшесі сау ер азаматтар енді жұмыссыз жүрген расымен ұят десе де ондай мәселе бар біздің қоғамда. Ер адамдар бүгінде келіп жатқан бар. Раушан ханым, 68 мың айлық аламын, маған қандай көмегіңіз бар деп келген жай болған. Сонымен ол кісінің қолыңыздан не келеді десем, менің қолымнан асфальт төсеу келеді дейді. Жарайды, жай ғана көрейік, жаңағы нарықты зерттеп көрейік. Хотя бы осы біздің ауылдық аймақтардан, біз Алатау ауылында қаншама көшелер әлі жасалынбай жатыр. Содан ауыл аймақпен сөйлесіп, кішкене болса да қар жинап, қалай болатын бастапқы жұмыстарды жасап көрейік десем, мә, сіз деген кәдімгідей күш қуат беріп жіберіңіз, мен 20 еркек жинап келемін да, бәріміз бірдей жинап кетеміз дейді. Сондықтан айттым, мен негізінде еркектерге тақырыбы қозғалса, менің ашуым келіп кететін жайы бар. Ол жарасымсыз нәрсе, өйткені еркектің көкірегінде рух болу керек, жауапкершілік болу керек, еліміздің бетке ұстары солар, ал артынан демейтін аналар. Сондықтан мен жұмыссыз едім, мен алақан жайып отыр едім емес, барынша айтады ғой, есектің бір жағын етсең де әйтеуір мал табу керек. Сондықтан жігіттер қауымы маған келетін болсаңыздар, міндетті түрде жұмысқа жегілесіздер. Жұмысқа жегілесіз ба? Демек, жұмыссыз отырған ер азамат сізге жүгінетін болса, жұмыс табуға болады. Жұмыс табуға. Бүгін идея бердім, ертең 20 жігітті алып келем дейді. Алып келіңіз дедім. Оған ондай мысалдар бар ма жұмыс деген? Жұмыссызбен қамтамасыз орталығынан. Ау. Қазір сіздермен жұмыс істеп жатқан, яғни сіздер көмектескен ер азаматтар бар ма? Мен осы бақытты отбасы жобасында және іскер ана онымен қоса мына ассоциацияда мен айттым, тек қана аналар емес, 50-50 ерлерді де ұмытпайық дедік. Өйткені қоғамда әйел емес, ердің де несі бар екенін ұмытпайық, өйткені олардың несін бұзуға болмайды деп сөйттім. Сонымен осы уақытқа дейін барынша менімен жұмыс жасап жатқан еркектердің саны осы бастау бойынша, бизнес идея бойынша 15-ке толды бүгінгі санымен осы екі аптаның ішінде. Және егер жұмыссыз болып жатса да біздің орталықтың жанында Алматы қаласында жұмыспен қамтамасыз ету орталығы бар. Тікелей сол жерге жұмыссыз болып тіркеледі да жаңағы өндіріс орталығына, кәсіп орталығына тікелей жұмысқа жегіліп жатқан жай бар. Орналаса алады. Енді түсінікті ғой. Маржан ханым, сіздің тікелей мамандығыңызға қатысты сауал. 12 мүшесі сау, қандай да бір ынтасы бар, бірақ жұмыссыз жүретін ер азаматтарды психологиялық ауру деуге бола ма? Яғни қандай да бір зона комфорта дейміз ғой, сондай бір комфорттан шыға алмайтын ер азаматтар сөйтіп атауға бола ма? Әрине болады. Енді ер азамат екен деп, әйел адам азамат деп бөлуге болмайды. Ер азаматында да, әйел азаматында да психологиялық өздерінің жеке тұлғаларына байланысты мәселелер болып жатады. Мысалға, оларда ұзақ уақыт жұмыссыз отырған кезде өздеріне сенімі мысалға түседі. Одан кейін барып сол сіз айтқандай зона комфортасы болады мысалға, одан шығу мәселесі. Енді жақсы ғой, қасында әйел адам болса қолдап отырып, бетіп істек, былай істек деп демеу беріп отырса. Ал қасында әйел адамы болмай, керісінше басып тастайтын адамдар болса, мысалы сен қолынан ештеңке келмейді, кішкентай балаларға да айтса да, мысалы үлкендерге де айтса, сен қолынан келмейді, сен не істесең де ол нәрсе орындалмайды деген нәрселер айтса, ол установка деп айтып жатады ғой.
Ондай кезде ол адам өзіне сенімі түседі де, я шынымен де мен бармай қояйын, мен істемей қояйын деп жата береді. Сондай кезде психологиялық көмек алып, ары қарай бұл мәселелерді шешіп, жұмысқа деген ынтасын оятып, өмірге деген құлшынысын оятуға болады. Сол себепті мен ойымша психология жағынан әйел адамы не ер адамы деп бітіп бөлуге болмайды, барлығы бірдей ғой. Демек, яғни жұмысы жатқан ер азаматты жекіп емес, оған керісінше мотивация беру арқылы. Сен қолынан келеді, мынау жұмысты көресің бе, былай істеп көр, бір жұмыс істеп жатсамыз алға, оны ары қарай неге демемеске, дұрыс істеп атсың, былай істе, деп қолдау көрсетсе, ең бастысы бәрімізде жақындарымыз бен туған туыстарымыздың қолдауы ғой. Ең бірінші поддержканы, сол психологияның бірінші реттік көмекті жақын туған туысымыз да бере алады. Ол тек қана сол қолдау көрсетіп, ары қарай жұмыс алып кету мысалы. Енді қолдау демекші сөз аузыңызда. Біздің бағдарламаға қолдау ретінде қазір хабарласқан көрерменіміз бар екен. Тікелей эфирдесіз, саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе? Аты-жөніңіз кім болады? Қайдан хабарласып тұрсыз? Мен атым Сәуле, Сайлаукан қызы, Илийский район, Алматинский облыс, Илийский район Баралдай поселкесінен хабарласып тұрмын. Тамаша, менің өзім 16 жастағы мүгедек, әрі жетім немеремді қарап отырмын. Одан кейін ұл бала бар, 14 жаста. Ол сол екеуіне бір үй жасап берсем деп ойлаған, мен қай неге қатыса аламын? Өзім жасым 62-де, бірақ қолымды қусырып қарап отырған жоқпын. Бұрымдайда мүгедек балалар орталығын ашып, мүгедек балаларға тегін массаж жасаймын. И сау балаларға бір жарым мың, 2000-нан массаж жасап берем. Көп рахмет. Енді қандай көмек бар? Аха, сауалыңыз өте түсінікті. Дәл қазір мамандардан сұрап көреміз. Айта кетіңізші, жұбайыңыз бар ма? Я, атамыз бар, ол да қолын қусырып отырған жоқ, өзі пенсионер, бірақ ақыранада жұмыс жасайды. Мемлекет тарапынан бұған дейін қандай да бір көмек алдыңыз ба? Мемлекет тарапынан мен іштенке сұрап көрген жоқпын. Өз құр пенсияла мен дана мүгедек немереме. Басқадай мен ешкімнен алақан жайып сұрап көрген жоқпын. Мен өз ақшама жартылай ақша төлесем де екі бөлме, екі ұл мен қызға үй жасап қойсам деген ойым бар. Соны қалай жасауыма болады? Демек, сіздің сауалыңызды мен түсіндіре кетейін. Сіз қазір енді бақытты отбасы бағдарламасы арқылы қандай іс бастай аламын деп отырсыз ғой, солай ма? Иә. Көп рахмет, сауалыңыз түсінікті. Арнамыздан алыстамаңыз, дәл қазір жауабын аласыз. Рахмет. Іле ауданының хабарласып тұрмын деді, бұл Алматы облысына қарасады. Менің енді қазір эфирден кейін бұл кісімен сұхбаттасуым керек болады, өйткені бұл Алматы облысының барлығы Талдықорғанға қарайды. Талдықорғанда осы аналарды жаңағы дамыту, аналар, кәсіпкер аналарды барынша қолдайтын ұйым құрылды осы жақында ғана. Енді менің түсінігім бойынша бұл жерге жүгіну керек. Иә, кәсіптің бір үшін бастақ болған секілді. Яғни мен массажбен айналысамын дейді. Демек, бұл кісінің қолынан келетін дүниесі бар. Ары қарай соны енді сіздер арқылы заңдастырып, бір бағдарламаға енгізіп жіберсек деп отыр ғой. Енгізіп жіберсе болады. Сол үшін жаңағы Талдықорған қаласына хабарласып, өйткені жақында ғана осы атамекеннің басшыларының барлығы сол жақтан осы аналарды қолдаймыз. Қандай да бір жасына сәйкес емес, зейнеткер аналар болса да келіп, бізден мүмкіндік ала алады деген болатын. Сондықтан бұл кісіге енді эфирден кейін айтатын едім, сіздерден алатын болса, мен номерім берем хабарласып. Жеке өзіңізге хабарласса, кеңес алуға болады. Иә, кеңес алуға болады. Түсінікті. Маржан ханым, хабарымызды қорытындылай келе, отбасыдағы зорлық-зомбылық енді болмас үшін қалай алдын алуға болады, не істеу керек? Енді отбасында зорлық-зомбылық болмасын деп алу үшін ең бастысы ол отбасы мәселесі мен соған байланысты көбірек көңіл бөлу шығар деп ойлаймын. Сабырмен қарау керек. Иә, сабырмен қарау керек, және де туған туыстар, жақындардың барлығы қолдау көрсетіп жас отбасыларға, және де ұзақ уақыт құрылған отбасылар болса да ол мәселелерді бірлесе отырып шешіп, бұрынғыдай мысалға көмек көрсетіп, және де көптеген негізгі мемлекет тарапынан көптеген көмек негізі бар. Ол мысалға аналар осы уақытты отбасыға жүгініп психологиялық көмек алуға болады, мен білуімше. Иә, өйткені мысалға әйел адам өзі күйзеліске ұшырап жатқан байқап жатса, бақытты отбасыға барып психологиялық көмекті ала алады. Неге болмаса, поликлиника, орталықта ауруханаларға барып, ол жерде де психологиялық көмек ала алады, тегін түрінде мысалға, егер де ақшалай қаржылай болмаса. Сол мәселелерді өздерімен айналысып, ең бастысы өздеріне көңіл аударылып, тек қана мысалға мәселені біреуден іздемей, ол мысалға үкіметті болуы мүмкін, басқа да органдар болуы мүмкін, өздерінен алдымен сұрақты өздеріне қойып, өздерінен іздесе. Қысқасы, әлемді өзгерткің келсе, өзіңнен бастау керек. Әр отбасы жақсы өмір сүргісі бүгінгі бағдарламамыздың да түйткілі осы болатын. Сіздерге көп-көп рахмет. Сауалдарға жауап бергендеріңізге көп рахмет.
Kımbatlı körермен, бүгінгі бас назарда бағдарламасында біздің назарымызға іліккен сұрақтардың жауабын мамандар арқылы алып көрдік. Бағдарламадан кейін де бізге хабарласып өздеріңіздің мәселелеріңізбен бөлісіңіздер болады. Міндетті түрде сіздерге мұрындық боламыз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Ең басты еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.